Аймақ тұрғындарының 66% көгілдір отының игілігін көріп отыр. Облыс және аудан орталықтары толықтай табиғи газбен қамтылған. Десе де Шалғай ауылдардың басым бөлігі әлде көмір жағып, күл шығарумен күнелтуде. Жауаптылардың мәліметінше өңірімізде бар болған 14 елді мекен табиғи газға қосылса, қалған 217 ауыл қатты отымен қамдануға мәжбір. Алайда көгілдір отын көкжиегін кеңейту үшін бірқатар жұмыстар атқарылуда, дейді сала мамандары. Жыл басынан бері 50 мыңнан аса облыс тұрғыны газға қосылса, келер жылы Наурыз Махамбетов елді мекендерін газдандыру жұмыстары басталмақ. Киелі ауданында Байсын елді мекенінде осылардың барлығымен бізге 53 мыңнан аса халыққа көгілдір отынға қол жеткізіп отыр. Енді кеше өздеріңіз білесіздер, облыс әкімінің қатысуымен мына Шиелі ауданында Қодаман елді мекені газге қосылды, оның алдында Бекежан елді мекені газге қосылды. Жалпы Шиелі ауданында мына аудан орталығына елді мекендердің жақын болуы бұл бірінші кезекте Шиелі ауданына көп мүмкіндік берді газдандыруға қосылуға. Биылдың өзінде Алғабас, Ақмая елді мекендерінің газдандыру жобаларына, сосын мынау Тереңөзек кентінде жобадан қалып қойған ақ тақтар деп айтаймыз, белые пятна жобаларына, Тереңөзекке және Шиелі ауданында Алғабас, Ақмая елді мекендерін газдандыруға жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен 873 миллион теңге биылға бөлініп, қазір жұмыстары басталып жатыр.